Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жезқазған қаласында құрылысы тұралап қалған балабақша қолданысқа қашан беріледі? Екі жыл бұрын ел игілігіне берілу керек болған үш қабатты ғимараттың мердігері кім? Шаһарымызда Қарағандының жыл мұғалімі 2017 қалалық байқауының жеңімпаздары мен жүлдегерлері анықталды. Аталмыш сайысқа 39 білім беру ұйымынан 65 педагог қатысты. Қарағанды облыстық ішкі саясат және мәдениет басқармалары бұқаралық ақпарат құралдарын киелі жерлерге саяхатын ұйымдастырды. Жезқазған Ұлытау бағытын бетке алған журналистердің сапары жайында толығырақ бүгінгі топтамамызда. Жезқазған қаласында құрылысы тұралап қалған балабақша 2 жыл бұрын ел игілігіне берілу керек еді. Бірақ мердігерден мердігер ауысып, қаңырап тұрған үш қабатты ғимарат құрылысының бітер түрі жоқ. Миллиондаған қаржы жұмылса да, нәтиже бермей тұрған мектепке дейінгі орталықтың жай-күйімен тілшіміз танысып қайтқан болатын. Балабақшадағы кезегіміз келгенше баламыз үйленіп тынды. Бұл осы маңайда тұратын қарапайым халықтың шығарған мәтелі. Әзілге жақын болса да астары ашы шындыққа толы. Жездіқала Жезқазғандағы Алашахан даңғылы бойындағы мына ғимарат балабақша болуы керек еді. Бірақ құрылысы 5 жыл бұрын басталған ғимарат әлі құрылыс күйінде қалып отыр. Ал 3 жыл бұрын балаларды кезекке алып қойған әкімдік тарапы әр жас сайын ашамыз деген уәдені үйіп төгуден жалықпайды екен. Дұрыс болсын әрекет. Дұрыс емес қайында болады. Ана көпсі осы домның балаларын осы садекке бергісе жақын жерден. Бірақ әлі біткен жоқ. Біткен жоқ, иә, әлі. Сіздер сұрақ көрген жоқсыңдар ма? Интерес білдіріп? Сұраған жоқпыз бұл домға. Уже үшінші адам сатып алды деп естіп жатырмыз былай. Бір бірінен. Білмеймін енді жеп жатқан шығар өздерінің іштерінен. Бірақ басталмайын аяқта керек ол тең бөлінмейді балаларға деп салынып жатқан дүние. Жыл сайын общайтын. Каждый сентябрь. Динара екі баланың анасы. Үй жанында болған соң осы балабақшаға 2 жыл бұрын үлкен баласын кезекке тіркепті. Басында үміттеніп кезекті біліп жүрген ана кейін оны да қойыпты. Өйткені кезекте тұрған үйдің тұңғышы мектепке барған. Ал 300-ші болып тіркелген екінші баласының бұл орталыққа ілігетініне сенбеген ана еріксізден жеке меншіктегі мекемелерге жүгінген. Мәселенің мән-жайын білмек болып біз құрылыс орнына бардық, бірақ күзетшілер есікті жауып ішке кіргізбеді. Өздерін сөзге тартқанымызда олар тіпті бастықтарының кім екенін де білмейтін болып шықты. Журналистердің келгенін пайдаланған екі күзетші айлықтарының да уақытылы бермейтіндігін айтып шағымданды. Оның өзім өліп береді. Ана айт күні 20 мың көрді, кеші 10 мың көрді. Сонымен 20 балақтап жұмыс ол не өлді. Жұмыстың жүрмей тұрған мұндағы қызметкерлерді жоққа шығармады. Айтуларынша бір жылда 2 мәрте ауысқан мердігерлер құрылысқа қажетті заттарды мүлдем әкелмеген. Сіз жазып отқан жоқ па? Екі рет. Ауысты ғой мен тұрған. Сіз бардың өзінде да? А, мен бардым. Бір жылдың ішінде 2 подачи. А олар материал жоқ дей ма сонда? Материал әкелді, соны қойып. Материал ақылады. А сіздерге... Аталған мәселе бойынша Жезқазған қаласының әкімдігі мән-жайды облыстық құрылыс басқармасына сілтеді. Ал басқарма тарапы болса, биылдан қалмай құрылысты бітіреміз деп тағы да бір уәделерін берді. Финансирование как бы не в полном объеме выделялось частично, и вот в этом году последняя сумма выделена, и в этом году она завершается. Ну, в этом году точно, да, в октябре? Да, деньги уже дали, сейчас работают там, в этом году завершат. Әу баста балабақша мәселесін айтып арызданған тұрғындар өздері тұрып жатқан үйдің де жағдайы мәз емес екендігін айтады. Жас отбасыларға арнап берілген бұл үйдің тоқ жүйесінде ақау бар екен. Ол аздай түгелдей бір кешеннің халық аялдамы үшін алыстағы базарға барамыз дейді. Ал дүкен дегеніңіз бұл үйден шақырым жерде. Ну,
магазин жоқ, остановкамыз алыста. Сай қараңыз. Мысалы, на жерге енді пешеходты салды, но алысқа салған. Ешқандай қазір машина ол жерден тоқтамайды. Бәрібір пешеход салғанымен де ешқандай қарамайды ешкім. Балалар өтсе де қиын, өзіміз апарып, өзіміз алып келіп жүреміз. Айта кетейік, облыс әкімі Ерлан Қошанов 2018 жылға дейін аймақтағы балабақша мәселесін толық шешу керек деген болатын. Ал құрылыс қарқыны азайып қалған бұл кешеннің келер жылда аяқталатынына халық күмәнмен қарайды. Бірақ үміттерін жоғалтпаған тұрғындар әр күз сайын балабақша есігіне бәрібір көз саламыз дейді. Жанайдар Майкин, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда өткен Қарағандының жыл мұғалімі 2017 қалалық байқауының жеңімпаздары мен жүлдегерлері анықталды. Аталмыш сайысқа 39 білім беру ұйымынан 65 педагог қатысты. Дәстүрге айналған байқау Станиславский атындағы драма театрында өтті. Қаланың ұстаздар қауымы мен педагогикалық еңбек ардагерлерін Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров құттықтады. Қазіргі таңда қарағандылық мектептерде 7000-нан астам мұғалім мен тәрбиешілер жұмыс істейді. Оның ішінде 100-ден астамы жас мамандар. Қарағандының жыл мұғалімі 2017 қалалық сайысы портфолио ұсыну, ашық пікірталас, ашық сабақтар өткізу және салауатты өмір салтын сақтау деп аталатын 4 кезеңнен тұрды. Аталмыш кезеңдерден сүрінбей өткен 8 педагог финалға жолдама алған. Ұстаздардың кәсіби мерекесіне орай ұйымдастырылған шарада қала әкімі Нұрлан Әубәкіров байқау үміткерлері мен педагогикалық еңбек ардагерлерін мерекелерімен құттықтады. Қадірлі білім беру саласының ардагерлері, сіздерді біріншіден ұстаздар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің болашағы жас ұрпаққа білім мен тәрбие беріп келе жатқан ұстаздарға қандай мақтау айтсақ та артық болмасы анық. Мерекелік іс-шара барысында қала әкімі қала ұстаздары оқу орындарының директорлары мен еңбек ардагерлеріне құрмет грамоталары мен алғыс хаттарын табыстады. Қарағандының жыл мұғалімі 2017 қалалық байқауына шаһарымыздың білім беру ұйымдарынан 65 педагог қатысқан. Сайыстың ақтық сынына қатысқан 8 үміткер өздерін жоғары деңгейде таныстырып өтті. Шара барысында ұстаздармен қатар олардың әріптестері мен оқушылары өнер көрсетіп, білім беру ұйымдарының намысын қорғады. Ұйымдастырушылар финалға жетудің өзі жеңіс екенін атап өтті. Байқауға қатысқан үміткерлер әртүрлі номинациялар бойынша марапатталды. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров Қарағандының жыл мұғалімі 2017 қалалық байқауының жеңімпазының есімін жариялады. Победителем, учителем года признана Сибагатулина. Ольга Сибагатулинаның мектеп қабырғасында қызмет етіп жүргеніне 18 жыл болыпты. Жеңіске жетуімнің бірден бір себебі жылдар бойы тыңбай еңбек еткенімнің арқасы деп ойлаймын, дейді ұстаз. Сондай-ақ жеңімпаз мамандық таңдаудан қателеспегендігін айтты. Мен өз жұмысымды жақсы көремін. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі таңда білім саласына көптеген өзгерістер енді. Сол өзгерістерге сай жұмыс істеуге тырысам. Менің есімімді атаған сәтте бір түрлі түсініксіз күй кештім. Осыған дейін жасаған еңбегімнің жемісін енді көріп жатырмын. Өте қуаныштымын. Мұғалім еңбегі ең мейірімді, жасампа және шығармашылықты болып саналады. Байқау барысында ұстаздардың еңбегіне тағзым етіп, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Музыкалық құттықтаулар мен қатар Бозторғай вокал студиясы, Волшебная страна үлгілі би ансамблі, номер 2 өнер мектебі мен Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестігі өз өнерлерін көрсетті. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал учаскелік инспектордың көмекшісі студент қыздың өліміне себепші болғандығы үшін 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Қарағанды облыстық сотының мәліметінше бұрынғы тәртіп сақшысы екі бап бойынша айыпталып кінәлі деп табылған.
Естеріңізге сала кетсек, ағымдағы жылдың 16 мамырында учаскелік инспектордың көмекшісі жаяу жүргінші жолағынан өтіп бара жатқан екі қызды байқамай қалып, қағып кеткен болатын. Дүкеннен жатақханаға қайтып келе жатқан Қарағанды мемлекеттік университетінің 4-ші курс студенті Арайлы Мисатай оқиға орнында қаза болған еді. Жүргізуші зардап шеккендерге көмектеспек түгілі оқиға орнынан ізін суытпақ болған. Қазыбек би аудандық соты жол-көлік оқиғасына көлік жүргізушісін кінәлі деп тауып, қызметінен босатылған полиция қызметкерін 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру үкімін шығарды. Приговором суда 25 сентября текущего года. Сот шешімімен 25-ші қыркүйек Азамат Садыков кінәлі деп танылды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 58-ші бабына 2-ші бөліміне сәйкес Азаматқа 2 жыл 6 ай мерзімінде бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Сондай-ақ айыпталушыға 5 жыл көлемінде көлік жүргізуге тыйым салынады. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында ұлттық құндылықтарымыздың насихатталуы мен мәртебесіне айрықша тоқталып өткен еді. Онда тарих пен қасиетке толы қазақ даласының мәдени құндылықтары келер ұрпаққа боямасыз жетуі қажет делінген. Осы мақсатта Қарағанды облыстық ішкі саясат және мәдениет басқармалары бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне киелі жерлерге саяхат ұйымдастырған болатын. Жезқазған Ұлытау бағытын бетке алған журналистердің сапары жайында толығырақ тілшіміз тарқатсын. Тарихшылар Жезқазған аймағын Сарыарқа даласындағы киелі мекендердің астанасы дейді. Себебі мұнда 300-дің бас қосылған ұлытау мен атақты қазақ хандары жерленген орындар бар. Журналистер сапарының алғашқы аялдамасы теректі әулие ескерткіштер кешенінен басталды. Жезқазған қаласынан 90 шақырым жерде орналасқан киелі орын арқадағы тасқа бейнелі өнерінің көне ескерткіші болып табылады. Өткен ғасырдың 40-шы жылдары академик Әлкей Марғұлан осы ескерткішке алғаш рет назар аударып қысқаша сипаттама беріп кеткен. Тастағы таңбалардан басқа бұл маңайда қасиет етті мінәжет орындарымен ежелгі өркениеттің іздерін байқауға болады. Дәп қазір біз теректі әулие кешенінде тұрмыз. Теректі әулиеде жалпы айтқанда бұл тас дәуірінен бастап, неолит, энолит, сонымен қатар қола дәуірінің ескерткіштері, ерте темір дәуірінің ескерткіштері шоғырланған үлкен бір кешендердің бірі болып саналады. Жалпы теректі әулиедегі ең көрнекті, былайша айтқанда ескерткіш болып саналатын себептердің бірі бұл жерде петроглифтер көп шоғырланған. Осы жерде мына қарап отырсаңыздар, үш төбенің басында тасқа салынған суреттер, мысалы петроглифтер, петрокамень, глифа, рисовать, чертовать, чертить деген мананы білдіреді. Жалпы 90%-ға жуығы жылқы бейнелері кездеседі. Теректі әулиеден соң біз атақты Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошы хан кесенесіне ат басын бұрдық. Жошы хан туралы тарихта сан түрлі аңыздар көп, бірақ Жошы шын мәнінде өмірде болған адам. Қазақ хандығының бастауы саналатын Жошы ханда тарихта ержүрек батылдығымен қалған. Жошы кесенесі Жезқазған қаласынан 40 шақырым жерде орналасқан. Хақназар ханды баба сұлтан өлтіріп, содан кейін баба сұлтаннан кек алу мақсатында Тәуекел хан, Шығай хандар, Тәуекел Шығайлар жаңағы әскер алып келген осы жерге. Сонда баба сұлтанды осы маңайлардан ұстаймыз деген ой ғой. Сонда осы Жошы ханның маңайында болғаны туралы 1580 жылы Абдаллах хан өзінің Абдаллахнама деген кітабында жазып қалдырған екен. Жошы хан кесенесінің солтүстігінде домбауыл ескерткіштер кешені орналасқан. Ғалымдардың пікірінше бұл кешен орталық Қазақстандағы ең көне құрылыстардың бірі саналады. Бір деректерде домбауыл ғұн дәуірінде салынған деп те кездеседі. Алаңыз бойынша бұл кесене ұлы сазгер және жауынгер домбауылдың құрметіне салынған деген де ақпараттар бар. Көрінек қазір бізде аңыздар бойынша домбауыл ескерткіші деп айтады. Енді домбауыл ол мысалайша айтқанда көбіне домбауыл туралы тарайтын аңыздар көп. Оның көбісі нау Жошы мен байланыстырып айтады. Кезінде Жошы ханды құлан шайнап өлтірген кезде соны артынан қуып сол жаңағы бес құлан деген жерде жаңағы сол құландарды өлтірген осы домбауыл деп келтіреді. А екінші бір осы өңірімізде сарын шоқысы деген бар ұлытауда. Сол домбауылдың сөзде күй шығарған жері деп айтады. Енді бір несінде жаңағы домбауыл күйші деп келтіреді. Сапардың кезекті аялдамасы Алашы хан кесенесінде болды. 12-13 ғасырда халық шеберлерінің қолымен салынған Қазақстандағы бірден бір ерекше архитектуралық мазар Ұлытау ауданындағы Қарагеңгір өзенінің оң жақ аңғарында орналасқан. Жалпы Алашы хан туралы аңыз өте көп. Тарихшылар қазір қолданып жүрген қазақ алаш сөздерінің осы хан атауынан тарауы мүмкін деген болжам айтады. Қарағанды облыстық ішкі саясат басқармасының бағдарламалық жобасына сәйкес облыс орталығындағы баспасөз құралдарының өкілдері Жезқазған Ұлытау аймағында арнайы сапар мен тарихи орындарды аралап, танысып, зерделеп, санаға сіңіріп жүр.
Теректі әулие кешенінен басталған журналистер жорығы Жошхан кесенесінде Домбаул қорымында енді міне Алашахан мазарының басында келіп отырмыз. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты мақаласы аясындағы нақты тапсырмаларды жүзеге асыру аясында атқарылып жатқан іс-шараның бірі әрі бірегейі бұл. Сапардың соңғы күні журналистер Бұланты даласы мен қасиетті әулие тауда болып қайтты. Атақты Бұланты шайқасының орнымен жеті әулие мекендеген ұлытау өңірі әріптестеріме ерекше әсері мен шығармашылық серпіліс сыйлады. Ал бұл сапардағы қасиетті жерлердің қыр-сыры мен тың деректерді толығырақ әр апта сайын көрермендерге жол тартатын арнайы репортаждардан көре аласыздар. Жанайдар Майкен, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Күздің алғашқы суығы басталғанымен қаламыздағы орташа жөнде жұмыстары әлі аяқталмаған. Кейбір жауапсыз мердігерлер заңның осалдығын пайдаланып, жолды жөндеуге берілетін тендерді жылда ұтып алуда. Бұдан бөлек қаламызда автобустар жетіспейді. Қоғамдық көліктердің қызметкерлеріне қаншама сын ескертпелер айтылғанымен келеңсіздіктер тыйылар емес. Осы және басқа да мәселелер орталық коммуникациялық орталықта өткен баспасөз конференциясында талқыланды. Баспасөз конференциясындағы журналистер жұмысқа оқуға баратын және қайтатын кезде қоғамдық көліктер толы болатын және кейбір аялдамаларға тоқтамайтынын атап өтті. Ал ондай кезде автобуста бір-бірінің үстіне шыққан жолаушылар аяғын қоятын жер таппайды. Сондай-ақ шаһарымыздағы жолдар суық түскенімен әлі күнге жөнделмеген. Содан кейін жол үстіне асфальт қар жаңбырмен араласып төселіп жатады. Ал қала әкімі орынбасарының пікірінше, жолға биыл асфальт төсеп үлгермесе келесі жылға қалады. Қар жауғанда қазір ондай жұмыстар бақсы тоқталады. Біздің договорларымыз 2 жылдық. Биыл үлгермесе келесі жылы салады соны. Сонымен қатар кейбір мердігерлер өз ісіне жауапсыз қарайды. Заңның осалдығынан жұмысын нашар жасағандардың істері сотқа тапсырылғанмен келесі жылы мекемесінің атын өзгертіп тендерді қайта ұтып алады екен. Сала басшылары да көбіне тендерлер кеш ойнатылып, жол жөндеу жұмыстары күзге қалып қоятынын мойындап отыр. Ал сол төселген асфальт көктемде еріген қармен бірге еріп кетеді. Ондай мәселелер Қарқаралы ауданында Қарағайлы ауылында да бар. Көптен бері жөндеу көрмеген Қарағайлы ауылының жолына биыл құрылыс жұмыстары жасалуда. Біз көше істелу керек бүгінгі таңға. Үш көшені бітірдік, енді екі көше осы ауырайын қолайлық жағдайы болғанда жалғастырамыз. Сапасы үш жылға мердігердің өзінің шарты бар, шартында үш жыл. Биыл Соқыр өзеніне салынып жатқан көпірдің жұмысы аяқталады. Бұл өткел Қарағанды Саран Шахтинский қалаларының аралығындағы жолда қатынау жеңілдетеді. Сонымен қатар Қарағанды Аягөз және Қарқаралы ауданының жолындағы Талды өзеніне де көпір орнатылады. Үшінші көпір Бұқар жаудағы Нұра өзеніне салынуда. Биыл Қарағанды облысында жалпы 800 шақырым жол жөнделеді екен. Ал облыс орталығында 125 шақырым орташа деңгейде жөнделіп, жалпы 153 шақырым жол күрделі жөндеуден өтеді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Мұхтар Әуезовтің 120 жылдығына орай жастар арасында прозалық шығармалардан байқау ұйымдастырылды. Бәйгеге 11 үміткер түскен. Олардың ішінде болашағынан үміт күттіретін жас қаламгерлерге жүлде тағайындалды. Байқауды қалалық мәдениет және тілдер бөлімі өткізді. Сайысқа 15-25 аралығындағы жастар атсалысты. Шығармашылық қарымдарын сынағандардың қатарында Әлихан Бөкейхан атындағы 76-шы мектептің оқушылары да бар. Сайысқа осы мектептің 11-ші сынып оқушысы Сара Қадырова қатысты. Сара өзінің төл туындысын ұстазы Күміс Шымақованың көмегімен Мұхтар Әуезовтің шығармаларындағы аналар бейнесін жазып шыққан. Мына аналар бейнесін үлгі алдық өзімізге. Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің Абай жолы романы эпопеясындағы аналар бейнесі, Ұлжан, Зере аналарымыздың бейнесін өзімізге үлгі еттік. Соны үлгі етіп отырып осы кейіпкерлерді, жақсы аналарды, яғни асыл әжелерімізді үлгі етіп отырып, менің оқушым, 11-ші сынып оқушы Қадырова Сара өзінің әжесі туралы жазды. Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясындағы, яғни Зере мен Ұлжан аналарымыздың, әжелеріміздің тәрбиесін өзімен еліктеумен ала отырып, өзімнің отбасымдағы әжем, анам жайлы қысқа ғана шығарма жазып шығардым. Жас жазушылар Мұхтар Әуезовтің өмірімен еркін тақырыптарда қалам тербеген. Болашақта осындай ынталандыру жұмыстары жалғасса, жеткіншектердің қаламын ұштауына бір-бірімен бәсекелесіп жақсы шығармалар жазуына ықпал жасайды. Үміткерлердің арасында көсемсіз бен әдеби шығарманы айыра алмайтындар да бар. Алайда сайыстың жаңалығы өңірдегі бұған дейін белгісіз болған жас прозашылардың өсіп келе жатқаны қуантады.
көз қуантатын, кәдімгі қаламы төселіп қалған ұлттық және әлемдік әдебиетте хабар бар азаматтардың да осында екі қадамдары байқалады. Сонымен қатар осы жастардың ішінде осы проза саласында жазған көркем шығармалардан үміт күттіретіндей кәдімгі бір айрықша стиль қалыптасып, жазу мәнері қалыптасып келе жатқан балалар да бар екен. Байқауға үш орын және бас бәйге тағайындалған жалпы 7 жас қаламгер жүлделі болды. Бас бәйгені облыстық тілдерді дамыту басқармасының бас маманы Бекзат Алтынбек иеленді. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мектеп оқушылары елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ұйымдастырылған «Мен елім Қазақстан» атты республикалық форумда бірінші және үшінші орындарды еншіледі. Аталмыш шара Батыс Қазақстан өңірінің Орал қаласында ұйымдастырылды. Еліміздің әр аймағынан жиналған 16 команда өзара бақ сынасып, үздік жобаларды ұсынды. Бұл дода Экспо 2017 болашақ энергиясы тақырыбында бағытталған. Жерлестерін құшақ жая қарсы алып, сыныптастарын жетістігін нөмірі 77-ші мектеп оқушыларына таныстырылды. Ермахан Нұрғазы 10-шы сынып оқушысы. Ол өзінің жасына қарамастан еліміздегі өзекті мәселелердің бірі жылдағы су тасқыны оны қатты алаңдататынын айтады. Республика көлемінде өткен форумға мектеп оқушысы осы жағдайдың алдын алу мақсатында арнайы макет жасаған көрінеді. Сондай-ақ су тасқынының алдын алып қана қоймай, бұл суды тиімді пайдалану жолында бүге-шігесіне дейін ойластырып қойған. Ермаханның бұл жобасы жеңімпаз атанбаса да, алдағы уақытта жетілдіріп жүзеге асыру басты мақсаттарының бірі екенін айтып кетті. Алдыра су басу алдың кезе, көктемде мысалы қар ерейді. Көктемде қар ереген кезе, бүкіл су бізде жаңағы натрубалар арқылы астыға кетеді. Астыға кеткен кезе, бізде жаңағы генераторымыз су ағынынан айналғандықтан тоғылады. Ол тоқталамызда біз жаңағы ауылымызға тартамыз. Аталмыш шара жылда дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Форумның биылғы жылғы ерекшелігі елімізде алғаш рет өткен Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында өтті. Жалпы бұл жобаға 144 мектеп оқушысы қатысты. Олар әр облыстан 9 баладан топталды. Іріктеу кезеңі қатал болды, дейді Мирамгүл Бауыржан қызы. Балалардың мәселе қатысып орын алғандарын емес, мәселе жаңағындай ол жақтағы экологияны көру, ол жақтағы жаңағы жануарларға деген, өсімдіктерге деген, тіпті жоғалып бара жатқан өсімдіктермен танысып балалар өте үлкен багаж дейді ғой, білім багажын алып келді деп есептеймін. Қаламыздағы номер 48-ші жалпы білім беретін мектеп ұстаздары мен оқушылары Амалия Беслингер үшін қатты қуанды. Себебі мектеп оқушысы республикалық форумда «Құс қанатындағы арман» номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Ол табиғи заттардан құстарды тамақтандыруға арналған ыдыспен ұя жасады. Әділ қазылар оның жобасын үздік деп таңдады. Менің жұмысым өзге жобаларға қарағанда функционалды болды. Сол себепті де жеңімпаз атандым. Басқа оқушылардың жасап шыққан туындылары көздің жауыналардай әдемі болды. Дегенмен сәнді зат үнемі қолайлы бола бермейді. Жеңісіме қуаныштымын. Ұйымдастырушылар үздік жобаларды болашақта патенттеуді қарастырып жатқандығын айтады. Себебі еліміздің мектеп оқушылары біліммен қатар өздерін түрлі жақтарда жақсы дамытып, қоғамға қажетті жобаларды жасауда алдына жан салмайды, дейді. Аяжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда енірі электроника және тұрмыстық техника гипермаркеті ашылды. Аталмыш нарықта 17 жылдық тәжірибесі бар Эврика дүкендер желісі Қарағанды қаласындағы алғашқы дүкенін көпшілікке таныстырды. Аталмыш компания сапа мен тиімділікті басты артықшылықтар деп санайды. Сондай-ақ өз тұтынушыларына қолайлы әрі кәсіби қызмет көрсетуді де естен шығармаған. Жаңа сауда орнының қарағандылықтарға дайындаған тосын сыйлары мен акциялары жайында толығырақ келесі сюжетте. Осылайша салтанатты түрде Эврика компаниясының қаламыздағы дүкені жұмысын бастады. Осыдан 17 жыл бұрын оңтүстік Қазақстанда алғаш ашылған электронды және тұрмыстық техникалар гипермаркеті бүгінде бірнеше қалада ірі сауда нүктелері бар брендке айналып үлгерді. Компанияның шекарасы жыл сайын ұлғайып келеді. Кеншілер астанасынан кейін дәл осындай сауда нүктесі Алматы шаһарында ашылады деп жоспарланып отыр. Алдарына айқын мақсат қойған компания басшылығы алдағы уақытта еліміздің әр түкпірінде Эврика дүкені бой көтеретінін сеніммен айтуда. Қарағанды это первый магазин. Бұл Қарағанды қаласындағы біздің алғашқы дүкеніміз. Бірақ соңғысы емес. Бұнымен тоқтап қалмақ емеспіз. Біздің жоспарымыз үлкен. Сол себепті де еліміздің солтүстік, батыс пен шығыс бөліктерінде де сауда нүктелерін ашуды жоспарлап отырмыз.
Эврика электронды және тұрмыстық техникалар гипермаркеті қаламыздағы екі қабатты толық тауармен толтырған жалғыз сауда орны. Дүкенде 7000-ға жуық тауар түрі сатылымға шығарылған. Кез келген талғампаз тұтынушы мұнда іздегенін тиімді бағамен сатып ала алады. Ал ашылу салтанатына орай компания сатып алушылар үшін үлкен жеңілдіктер мен сыйлықтар, бонустар мен тосын сыйлар дайындаған. Сол себепті де бұл күні тұрмыстық техника сатып алуға шешім қабылдаған қала тұрғындарының қарасы қалың болды. Ну, соль прекрасная цена, и чайники со скидкой хорошая цена. Біз микроволновая печь, сосын утюг, чайник и обогреватель. Неге осының барлығы мөлшерін сатып аласыз? Бүгін енді жақсы жеңілдік болып отыр ғой. Жақсы жеңілдікке ашылғаннан кейін жақсы жеңілдіктер болып отыр, содан кейін біз осындай товарларды сатып алып отырмыз. Енді біз ризамыз. Жұмыстарыңыз әрі қарай өрге баса берсін. Қуаныштымыз осындай, біздің Қарағандыда осындай дүкен ашылып жатқанына. Сегодня обогреватель надо греться. Дома холодно. Насколько это дешевле? Намного дешевле. На 3000 дешевле. Сколько вы покупаете? 8 штук так. Женілдіктер мен төмендетілген бағалар акциясы Эврика дүкенінде 4 күн бойы, яғни 1-ші қазанға дейін жалғасады. Сонымен қатар мұнда бір қатар тауарларды 9 ай мерзімге дейін пайыздық үстемесіз бөліп төлеу арқылы сатып алуға болады. Сауда нүктесі Зональная 10 мекен жайы бойынша Алтын Арба сауда фермерлік орталығында орналасқан. Дүкен демалысыз таңертеңгі 10-нан кешкі 8-ге дейін жұмыс жасайды. Алмас Мұсабеков, Ержан Алипов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсінші.